Енді Қазақта ғұлама көп болды ғой енді. Сондай бір ғұлама кісінің аты шығыпты енді. Елдің барлығы барып одан сұрақ сұрайды екен осы өміріне, бақытына қатысты. Содан аты шыққан кезде бір сырттан жас жігіт келіп ол кісіге сұрақ қойыпты енді. Сіз ғұлама болғанға дейін не жасап едіңіз депті. Істеген айналысқан шаруаңыз не болды депті. Енді елге атым шығып ғұлама болғанша отын жаратын едім депті. Сосын су таситын едім депті. Аа, жақсы. Енді ғұлама болдыңыз, ел таныды, қазір немен айналысасыз депті. Сөйтсе айтты ол кісі, сол су тасимын, отын жарамын депті. Сосын ана сұрақ қойып отқан адам айтты. Онда ештен көз көрмепті ғой сіздің өміріңізде депті да. Ғұламаға дейін де сол бітірлік болса, атыңыз шыққаннан кейін сол бір тірлік болса, ештен өзгермепті ғой депті. Сол ғұлама айтты, жоқ. Қатты өзгеріс болды депті. Не өзгеріс десе, мен атым шығып ғұлама болып ғылым білімді игергенге дейін мына су тасу мен ағаш жарудан қашан құтылар екенмін деп ойлайтын едім депті. Осы бітпей қойды ғой деп. Соны көргім келмей, ығыр болып таңертең барғанда анадан зәрезеп болып баратын едім депті. Ал енді қазір депті, мен барлығын түсінгеннен кейін бұл су тасу болса да, ағаш жару болса да, бұл менің бүгінгі нәсібім. Қуанам. Содан кішкентай дүние тапсам да, аузыңның дәмін алам. Жұбайыма, балама ішкізіп киіндірем. Солардың қуанғанынан жүрегім шаттанады. Айырмашылық осы деген кезде жаңағы шәкірт таң қалған екен. Енді бұдан шығатын қорытынды, сіздер қазір өте үлкен мәселені көтеріп отырсыздар. Қай қоғамда да аш адамдар бар. Әлемдегі ең алпауыт елдердің өзінде жұмысшылардың саны адам айтқысыз дәрежеде. Бірақ бірінші кезекте іскерліктен де бұрын, табыстың қандай да бір мөлшерінен, байлықтан бұрын адам баласындағы бір жүрегіндегі қанағат, бір дүниеге деген қарым-қатынас бұл барлық мәселені реттеуші негізгі іргетас секілді. Жалпы қазақ баласының, қазақ жерінде өмір сүріп жатқан біздің бауырларымыздың дүниеге деген қарым-қатынас философиясы бар еді. Бірінші кезекте аз нәрсе болса, соны қанағат деген дүниені қосып көбейтетін. Өзі қанағат деген сондай бір құдіретті нәрсе, оған қолыңда кішкентай дүниеге қанағат десең, ол көбейеді. Ал енді көп дүниең болып тұрып, қанағатты алып қойсаң, ол аз болып көрінеді. Толғандырып жүрген сұрақтарыңыздың жауабын іздесеңіз, Тәлім Трендті көріңіз. Ол үшін YouTube каналымызға тіркеліңіз, немесе App Store Play Market'тен ұялы қосымшаны көшіріп алыңыз.